Сәлем достар. Бүгінгі видеода қызықты тақырып болады. Сіздің үйіңізді қорғайтын электр қондырғыларды таңдау. Қалай біз оларды таңдаймыз? Соны осы видеода талдаймыз, қарастырамыз. Ал кеттік. Ең бірінші қондырғы, айтқым келетін қондырғы, ол автоматты ажыратқыштар. Автоматты ажыратқыштардың негізгі қызметі сіздің үйіңіздегі розеткаға, лампочкаңызға баратын сымдарды қорғау, өткізгіштерді қорғау. Ол сіздің жүктемеңізді, яғни розеткаға қосылған қондырғыларыңызды қорғамайды. Оның ең басты қызметі үйдегі өткізгіштерді жанудан, қызудан қорғау. Автоматты ажыратқыштар дұрыс таңдау үшін, мысалы ретінде мен 2 бөлмелі үйді алдым. Сол үйге қазір схеманы сызамыз, дайындаймыз. Яғни 2 бөлмелі үй бізде бар. Ең бірінші автомат, тұратын автомат, ол вводной автомат. Ол ең басты автомат, барлық үйді бірден сөндіретін автомат. Көп жағдайда сондай 2-3 бөлмелі үйлерге көбінесе 63-50 ампер автоматтар көп жағдайда тұрады, қояды. Ол менің ойымша қате, себебі олардың сезімталдылығы өте жоғары, және оның бойынан өте үлкен тоқ өтеді. Ал ондай 2-3 бөлмелі үйде ондай қатты жүктеме болмайды. Сол себептен максималды, менің ойымша, монтаж жасағанда мен максималды 32 не 25 амперлі автоматтарды қоямын. Соны дұрыс деп өзім есептеймін. Енді біз үйді 2 жүйеге бөлейік. Жарықтандыру жүйесіне және розеткалар жүйесіне. Басында айтып кетейін, розеткалар жүйесін тартылатын кабель 2,5 мм сечениясы болады. Жарықтандыру жүйесінде қолданылатын кабель 1,5 мм кабельдар болады. Оның алдыңғы видеода мен айтып кеткем. 2,5 мм кабельді қорғайтын автоматтың номиналды тоғы 16 ампер болады. Жарықтандыру жүйесінде қолданылатын кабельді қорғайтын автоматтың номиналды тоғы 10 ампер болады. Енді әр жүйені группаға бөлейік. Жарықтандыру жүйесін басында. Жарықтандыру жүйесін мен 3 контурға бөлем. Бірінші контур, бірінші группа. Ол 2 бөлменің освещениясы және кіреберістің освещениясы. Оған бөлек автомат қоямын. 10 ампер автомат. Ас бөлменің жарықтандыру жүйесіне бөлек автомат қоямын. 10 ампер автомат. Және жуынатын бөлменің жарықтандыру жүйесіне бөлек автомат қоямын. 10 ампер автомат. Енді розеткалар жүйесін бірнеше группаға бөлейік. Мен өзім 2 бөлменің розеткасын бір группаға аларым. Себебі ол бөлмелерде жүктеме өте көп болмайды. Оларды бір автоматқа отырғызар ем. Ас бөлменің розеткаларын 2 группаға бөлерем. Себебі ас бөлмеде жүктеме өте көп болады. Электр чайниктар, микроволновкалар, олардың қуаттылығы жоғары болып есептелінеді. Сондықтан оларды 2 группаға бөлген дұрыс. Және жуынатын бөлменің розеткасын бөлек қоярым, бөлек автоматқа. Сонда бізде розеткалардың группасы 4 болды, жарықтандыру жүйесінің группасы 3 болды. Яғни бізде 4 автомат 16 амперлік болу керек, және 3 автомат 10 амперлік болу керек. Автоматтарды таңдап болдық. Келесі электр қондырғы біз таңдайтын ол кернеу релесі деп аталады. Біз оны таңдауымыз керек, қойуымыз керек, себебі ол өте қажетті қондырғы. Ол бізді үлкен кернеуден қорғайды. Розеткада
Бізде 380, 300 вольт, 280, 290 вольт пайда болуы мүмкін. Қандай жағдайда ол пайда болады? Біз келесі видеоларда әлі талдаймыз оны. Бірақ айтып кететінім, ол үйдегі барлық электр қондырғыларды үлкен кернеуден қорғайды және сөндіріп тастайды тоқты. Егер кернеу нормальный состояние келсе қайттан, ол қайттан өзі қосады. Бұл кернеу релесі әр үйде тұру керек қазіргі уақытта, себебі бұл үлкен проблема мәселе. Көп үйлерде ол болмағасын телевизор, холодильник, кез келген қондырғылар жанып кетуі мүмкін. Көп жағдайларда жанып кетеді ол болмаса. Сондықтан сіздер де, егер сіздің үйіңізде кернеу релесі болмаса, оны қойғандарыңыз дұрыс. Келесі таңдайтын қондырғы, электр қондырғысы, ол УЗО деп аталады. Устройство защитного отключения. Оның негізгі қызметі адамды электр тоғынан қорғау. Оның негізгі характеристикасы ток утечки деп аталады. УЗО, мысалы, сізде үйде бойлер тұр делік. Бойлердің ішіндегі өткізгіштің изоляциясы бөлініп корпусқа тиді. Сол уақытта корпусқа ток утечки, ток ағады, кішкентай ток. Ол ток утечки деп аталады. Сол уақытта адам оны келіп қолмен ұстаған кезде, тиген кезде ток соқпау үшін сол уақытта УЗО жұмыс істейді, линияны сөндіреді. Оның негізгі қызметі осы. Оның жұмыс істеу принципі, қандай түрлері бар екенін келесі видеоларда қарастырамыз. УЗО қойылатын жерлер. Вводной УЗО. Вводной УЗО ол вводной автоматпен бірге қойылады. Себебі вводной УЗО қысқа тұйықталу тоғына сезбейді. Ол оны сөндірмейді, қысқа тұйықталу тоғын. Вводной УЗОның характеристикасы 100 мА болу керек. Оның негізгі қызметі өрт болған кезде линияны сөндіру. Егер вводной автомат жұмыс істемесе, өрт болған кезде УЗО сөндіреді ол линияны. Барлық үйді сөндіреді бірден. Ас бөлме, жуынатын бөлмеге УЗО міндетті түрде қойылу керек. Себебі онда жуынатын бөлмеде стиральный машина, бойлер тұруы мүмкін. Бойлерға бөлек УЗО тұру керек. Стиральный машинаға бөлек УЗО тұру керек. Ас бөлмедегі мысалы посудомоечный машинаға бөлек УЗО тұру керек. Оның характеристикасы 10 мА болу керек сипаттамасы. Ток утечки 10 мА тең болу керек. Ондай жерге қойылатын УЗОның. Розеткалар группасына да УЗО қоюға болады. Мысалы, бөлмелердің барлық розеткасын біріктіріп, мысалы, жатын бөлменің, гостиныйдың розеткасын біріктіріп, барлығына бір УЗО қоюға болады. Ол жерге УЗОның ток утечкесі 30 мА болатын УЗО қойылу керек. Бұл видео ұнаса лайк басыңыздар, жазылыңыздар. Қазақша контентті көп салуға тырысамын. Осындай темаға егер қызық болса, тағы бір жаңалықтарыңыз болса, комментарияға жазыңыздар. Өйткені бұндай қазақша контент YouTube'да өте аз және қаралымдары өте төмен. Сондықтан осындай контентті жасаған адамдарға қолдау көрсетіңіздер. Кімге ұнады, лайк басып жазылыңыздар. Сау болыңыздар.